Қара, сен осы нәрсені прям басыңа құйып алу керексің. Егер сен маркетингпен айналысамын десең, то осыны прям басыңа құйып ал. Қараңыз, саған не нәрсе мотивация береді, сен не нәрсені қалайсың, сен не нәрсе құлшыныс береді? Сенің армандарың, қалауларың, сезімдерің, қорқыныштарың, любой саған қатысты да, қандай обидаң, любой үлкен идеяң, миссияң, барлығы сенің успешный маркетинг компания құруыңа ешқандай қатысы жоқ, ешқандай қатысы жоқ. Если сен ВМ модельмен запуск жасайтын болсаң, ВМ модельдің принципі, что сенің армандарың барлығы бір шетте тұрады. Ал сен не нәрсе көресің? Кімнің армандары, кім мақсаттары? Сенің потенциальный клиенттерің. Оларға не мотивация береді? Олар не нәрседен қорқады, не нәрсеге төлеуге дайын, не нәрсеге төлеуге дайын емес, не нәрседен, яғни бір сезімді сезінгісі келмейді, может, сол сезімді қайта сезінгісі келеді, может, бір нәрсені еске.